Көрші ауылдағы мектептен қайтқан жылан бұзған ауылының балаларын автобус тасымалдайды. Бұл қолайсыздықтар уақытша. Сонда да оқушылар өз білім ошағына оралуға асығыз. Правда? Әлі шыдайсыңдар ма? Иә. Бәрі жақсы ма ол мектеп? Иә. Жылан бұзған мектебінде құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Жел ұшырып кеткен шатырдың орнына жаңадан жабынқыш орнатылады. Мектепті салған РСУ бір серіктестігі берген кепілдік мерзімі өтіп кеткендіктен шатырды жөндеуге өзге компания тартылған. 1400 квадрат черепица бар, басқа материалдардың бәрін қазіргі таңда өз қаржымызбен ал келіп жұмыс істеп жатырмыз. Негізі 35 миллионға смета жасалынып жатыр. Енді осының үшінші этаждың ремонты да бар оның ішінде. Ақпанның 9-ында болған қатты желдің салдарынан мектептің шатыры ұшып, ауладағы нысандар, қоршаулар мен жоғары кернеулі электр бағаналарына дейін құлатқан болатын. Мектептің тек шатырын ғана емес, сынып бөлмелерінде жөндеуге тура келеді. Шатырсыз қалған ғимараттың үшінші қабаттағы сынып бөлмелеріне жаңбыр суы өтіп кетіпті. Аққан судың бәрі кішкене кебу керек, онан кейін жандек құрылысшылар айтқандар бойынша арадағы судың бәрі ағызылып, толық кепкеннен кейінге біз жандек осы подрядчик кісілермен келісіп, құрылыс бөлімінің осында басшысы да келді. Сол кісілермен өзіміз жоспарлай отырып, көктемгі демалыс күнімізде солықта толық кепсе, сол кезде ішкі жұмысты сол кезде бітіреміз деп бұл кісілер солай өздері кепілдік қатып беріп отыр. Біз енді егер жоғарыда шатырымызды бітсе, келесі аптадан бастап өзіміз осы мектебімізде қайтадан оқуымен жалғастырамыз деп отырмыз. Қазір электр бағаналары қалпына келтіріліп, білім ордасы электр энергиясына қосылған. Әзірге жылан бұзған орта мектебінің оқушылары көрші Сұлтандар Абадтағы білім ошағында екінші ауысымда білім алып жүр. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Нұркелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Нас окружает премьеры.